Насырақты ешкім қоймаған. Бастық болып кетті деген сөз қазір тренд болып тұр. Итпен іздеп таппай жүрміз ғой мақсат екеуміз. Қай жерде бастық болып жүрсіз? Мен Алматыдан Шымкентке деген сияқты. Сізді пайдаланғысы келетін дейміз бе екен? Сал жіберетіндей жағдайда болды да. Бір депрессияға түскен кезіңіз болған жоқ па? Қап қара болып іштей деген ішім өртеніп бара тұр. Алла сақтасын. Сосын Мейрамбек деп айқайлай бердім. Ойларыңыз қаншалықты өзгерді? Шымкентский вариант деп айтатын адамдар. Иттің інжік күрім. О, ассалаумағалейкум, Мұзарт аға, Сәкен аға деп. Егер сен, Ерлан тай, біреуден ақша қарыз сұрай алсаң, сен ең жақын адамың екен да, мен соны ұғындым. Күнде сағат 9-да офиста болу, жұмыста болу сізге қиын болған жоқ па? Әй, Абая деген кім ол? Қызмет саған. Ата-енеңіз жақсы көреді десе, кетеді қалады да біреу. Бір андай бір. Өте қиын сұрақ екен. Аға, мен сізге бір әзіл әңгіме айтып берсем. Аға, өзі аға деппін ғой, өзі сізді аға деген дұрыс па, әлде отчествоңызбен айтқан дұрыс па, әлде мырза дейміз ба, қалай енді сізге неткен дұрыс, обращать деген дұрыс өзі? Аға деген дұрыс қой, Сәкен аға. Мен Ерлан тай десем жарасады, немесе Сәкен аға десең жарасады. Әңгіме осы жерден басталып тұр да, неге десең, бір жерлерде барсаң, брат, бро деген әңгіме қазір жүйкеңді шұқартады. Жап жас жігіттер кей жерде айтасың, бауырым, аға десең аузың қисайып қала ма, немесе бауырым деп жақын тартсаң, досым десең, ағайыным, жекжатым десең, нең кетеді деп айтамыз. Құдайым ау, бізде лексикон жетеді ғой, Құдайға шүкір, біздің сөздік қорымызда енді кіммен салыстырмады Абай атамыздың, әуезов атамыздың Абай жолын кіммен салыстырмады мысалға да, біздің сөздік қорымыз қандай керемет, бірақ жаңағындай да разговор жоқ, брат, бро, норм деген әңгімелерден біз арылуымыз керек та. Бір болмайтын нәрсені қазір бір сленг дейміз ғой қазіргі заманның тілімен айтқанда, сондай бір болмайтын нәрсені бір сәнге айналдырып, статистика дәлелдейді, әлем бойынша окей деген сөз ең көп қолданылатын сөз екен да. Қазір мен қалта телефонымда Ерлан тай өстіп отырамын да, окей деп жазамын да өшіріп тастаймын. Өз өзімді тәрбиелеп жатырмын, қамшылап жатырмын. Жақсы дегенді автомат түрде жазады. Енді қазір жыны жазсам, жақсы деген автомат түрде Т9-бен атып шығады, соны жібере қоямын. Түк қиындық жоқ та, керек болатын болса, тіпті қазақтың енді қазір кирилл қарпымен жазып жатқанның өзінде қазақшаға аударып алуға ерінетін адамдар бар да. Соны жүктеме жасап, соны қазақшаға онсыз да қисайып тұрған тілімізді, оның заман қисайтып жатырмыз да. Сол орайда қазір кез келген уақытта соған переслать сал, лақтыра сал деген нәрселердің барлығынан мен де арылып жатырмын. Жоқ, тоқтап, дұрыс жазуым керек. Балам ғой, өзім түсінеді ғой деп жартау сөзден тез түсінеді. Жоқ, тоқтаса екен. Сен жанбасаң лапылдап, мен жанбасам лапылдап, ол жанбаса лапылдап, аспан қалай ашылмақ деп қазір мен өз өзімді қазақшаға солай тәрбиелеп. Мен көмекшім бар қазір қасымда жүрген Оразхан Батырханұлы деген. Рысқұлова мен Абаяның, әй, Абая деген кім ол? Қызмет саған. Рысқұлова деген сол кім енді? Тұрар Гүлмет Рысқұлова дейтінде. Тұрар Рысқұлов қой ол. Енді әр адамның, мысалы қарап отырсаң, Ахмет Байтұрсынов. Байтұрсыновамен келдім да, Абылай ханымен былай кеттім деген әңгімені біз қазір қалыпты жағдайда сөйлей беретінге келіп қалдық та. Ел боламыз десек 30 жыл болды, етек жеңімізді жинап, тілімізді шұбарлатпай дұрыстауымыз керек деп ойлаймын. Әрине, әлі де болса, ауру қалса да әдет қалмайды, кетіп қалады. Бірақ соны әсіресе жазатын кезде, жарайды, бұлай отырған кезде автоматты түрде шығып кетті деп есептейік. Шартты рефлекс айтып қалды, сарт ете қалды, тарс ете қалды деген сияқты. Бірақ жазар кезде ойлансақ деп. Ал енді бір кісідей атақ даңқыңыз бар, басшы адамсыз. Мырза дегенді қаламайсыз өзіңізге? Мырза сөзін қолданғанда? Мырза, неге мырза демеске? Мен көп... Сәкен мырза. Сәкен мырза. Әлде бір алыс статус жіберем ба? Жоқ, анау, мырза деген дүние, мысалға мен, Ерлан тай, қаншама бауырларым, әріптестерім, мейлі спортшылар болсын, өзімнің сахналастарым болсын, олардың барлығын туған күндер болып жатады, бір қандай да бір сәби дүние келіп жатады. Сол кезде мен өзінің WhatsApp желісі арқылы өзіне де жеке шығып құттықтай аламын. Бәрінің телефоны бар, Құдайға шүкір. Бірақ халық біздің арамыздағы сыйластықты, бір-біріміздің мырза,
ханым деп құрметтегендерімізді көрсе, кейін өскелең ұрпақ бір-бірін солай сыйласа деген үлгі болу үшін ғана кейде жазып жатамыз. Болмаса кейін құдай сақтасын, қайғысымен бөлісіп жатасың, болмаса көңіл айтып жатасың, жағдайын сұрап жатасың, саулық тілеп жатасың. Одан бөлек жаңағы қуанышты сәттерде де бөлісу жаңағы бізді қарап отырған, сыртымыздан бақылап отырған біздің көптеген тыңдарман көрермендерімізге, жанкүйерлерімізге үлгі деп ойлаймын. Әйтпесе мен кез келген өнер адамын қоңырау шалып, құтты болсын деп айтуыма мүмкіндігім бар. Бірақ жаңағы дос күйінсін, дұшпан күйінсін, дос сүйінсін деген сияқты дүниені көбіне алға тартып жүремін. Сол орайда бір-біріміз неге мырза демеске? Бірақ енді жас ерекшеліктерімізге қарай енді мысалы, енді білмеймін, сіз менен жоқ дегенде 10 жас кіші шығарсыз, мен қазір 46-тамын. Сіз қаншадасыз? 34-тамын. 34-те, мәселен. Сол орайда мен Ерлан дегеннен гөрі Ерлантай деп еркелеткенді жақсы көремін. Мен Ерлан бауырым дегенді жақсы көремін. Ал енді сен сондай жас ерекшеліктеріңді біле тұра маған сәке мырза деп тұрған мен алыстатады керісінше. Ал біздің қатарластарымыз, әріптестеріміз айтса жарасады. Мен сосын қазір білмеймін, сондай кейде іне екені есіме түскеннен кейін кейде сенсін деп кетуі мүмкін. Былайша көбіне сіз деп сөйлеймін. Жас кішкентай болса да үлкен болса да қызметіне, лауазымына, басқасына қарамаймын, кейде сіз деп сөйлей беремін. Жақсы болды аға, шешіп алдық Сәкен аға деп айтамын. Сәкен аға, негізі сұхбатты одан бастағым келген жоқ еді. Сұхбатты өзі сұхбатқа дайындаламыз ғой енді, біз интернет қараймыз деген сияқты. Енді жаңа тренд болып тұр дегендей, Сәкен Майғазиев бастық болып кетті деген сөз сөйлем қазір тренд болып тұр Google-да. Өзі соны бір тарқатып айтып беріңізші, өзі бір қайда бастық болып кеттіңіз? Қай жерде бастық болып жүрсіз? Мен негізі ешкімге бастық емеспін. Мейрамбек Беспаев досымның бір айтатын әңгімесі бар. Бір адамға лауазым берсең дейді де, мысалға, осы мәдениет саласында бір қызмет берсең дейді, олар мәдениетті емес, мәдениетті істейтін адамдарды басқарғысы келеді дейді де. Шынтуайтына келгенде солай да көп адам шікірейіп, жаңағы орынға отырғаннан кейін, бір көкірегіне нан пісіп. Менде керісінше, мен ол орайда Ерлантай, мен көбіне Жеңіс Сейдоллаұлы ағамызды үлгі тұтам. Жеңіс Сейдоллаұлы ағамыз бір риза болатын, ол кісі мен бастықпын демейді, кез келген жерде. Кез келген мәселені ойнап күліп жүріп шешетті. Енді қызмет барысына келген кезде мен көбіне айтып отырмын, мен бастықпын деп шіреніп, болмаса жаңағы дізеңді батырып, азуыңды батырып деген сияқты қоқан лоқы көрсетіп, бұйрық беріп, айқайлап, ондай жек көретін адам. Бірақ әрине жұмыс барысында бір айтқан нәрсеңді бір дұрыс орындамаған кезде айқайлауыңа тура келеді. Мен жаңа Жеңіс Сейдоллаұлы ағамызға риза болатыным, кез келген жерде бізден жас ерекшелігі қандай үлкен болса да, аға болып тұрса да, біз оның қаншалықты мейірімді болса, соншалықты оқысын, соншалықты адуынды екенінде біз білеміз іштей. Мына ішкі пульс дейді ғой, адамның ішкі мәдениеті бәрі көрініп тұрады. Жеңіс Сейдоллаұлы ағадан сондай жүзінен нұр төгіліп тұрғанмен біз оқысына қаймығамыз. Кәдімгі ағалық сұсы барды оқысыде. Ішкі рухымен бізді басып тұрады. Қанша жерден еркелетіп бауырына басып атқанмен, сол Жеңіс ағаға ұқсағым келеді. Неге десеңіз, Жеңіс аға қанша басшылық қызметте жүрсе де, кез келген мәселені, кез келген түйінді ойнап күліп жүріп шешеді. Сондай болғым келеді де, елікті анау бір өлең бар ғой, еліктедім, қояма еліктетпей. Ол кезде жас жүректе елік көп қой. Сөйтіп жүріп таптым мен өз жолымды, еліктеткен адамға еріп кетпей дейді. Сол сияқты кейбірге адам кезде, адам кейде бүйтіп бір адамды сырттай үлгі тұтасын. Ол саған тәжірибе үйретпеуі мүмкін, ол саған әріп үйретпеуі мүмкін, нота үйретпеуі мүмкін. Бірақ сен оны көресінде жүріс тұрысына қарап, шіркін осы Кенжәлі Қоңыратбаев ағам сияқты болсам деген сияқты сондай тұлғалар бар да. Сыртынан қарап сүйсіне бересің. Жүріс тұрысының өзі, сөз саптауы, көркем мінезі, сабырлығы, байсалдығы деген сияқты. Сол орайда жаңағы мен басшымын деп ешқашан бір қоқан лоқы көрсетіп, бір ондай мінез көрсеткен емес, мен қызмет істеуге келдім. Былайша айтқанда қызмет жасауға келдім. Жуковтың сөзі ме еді, әлде Суворовтікі ме еді, бір генерал болуды армандамайтын солдат жоқ дейді. Иә, иә, иә. Сізде саяси амбиция бар ма? Ә,
енді көп адам мына әңгімен желеу етеді да, саясат бен сен айналыспасаң, саясат сенмен айналысады дегенді алға тартады. Бірақ шынтуайтына келгенде, әргім өзінің саласының маманы болу керек деп ойлайын. Бірақ әрине, ұлтқа, немесе асыл дінімізге, бір отбасыңа, әулетіңе, ұрпақтарыңа бір зиян келетін дүниелерде сен бас көтеріп қалмасаң, онда кім бас көтереді? Ондай кезде жаңағы кейде бір саясат демей ақ қояйын, бір кейбір керағар ұстанымдарды қолдамайтын кездерімде мен атой салып аттандайтын кезім болады. Шындықты айтып шыңғыратын кезім болады. А бірақ кейде бір болмайтын нәрсеге бола жаңағы әсер беріп, көңіл аударып, керісінше сенің көңіл аударуың арқылы 3 миллион, 4 миллионға жуық көрерменнің, оқырманның назарын аударып, былайша айтқанда кейде антижарнаманың жарнама деп айтады, соларға да жарнама жасамай қой, сошы жабулы қазан жабулы ұмытылып кетсінші дейтінде кездерім болады. Былайша айтқанда қалыс қалатын кездерімде болады, қойшы осыны бықсытпай ақ қойшы деген кездерім болады. А былайша шында шешімін таппай, енді оның бәрі мен шешіп жатырмын деп айта алмаймын, бірақ үн қосып қалатын кезім болады. Бір сондай бір өзіңіз айтқан сияқты саяси амбиция деген дүние қатты бір менің табиғатыма немесе менің болмысыма кіріп кеткен дүние деп айта алмаймын. Мәдениет министрі болып та бәлкім бір сіз өзіңіз айтып отырған көп дүниелерге пайда келтіре аласыз ғой. Сіз жалпы өзі қызметтік баспалдағыңыздың соңын қалай елестетесіз, осыны сұрағым келіп отыр. Енді түсіндім. Бұл жағына келгенде мен негізі Ерлантай атаққа, мансапқа, жаңағы медальға немесе бір қызметке талпынып, немесе соны бір баспалдақ ретінде көріп, трамплин ретінде қабылдаған адам емеспін. Оны бірінші құдірет күшті Алла Тағала көріп тұр. Енді осы Шымкент қалалық мәдениет үйі мемлекеттік қазыналық кәсіпорын, бұл жер қазір жұмыс жасап жатқан жерім. Бұл жерге де Ханзада Әзімханқызы осы тілдерді дамыту, мәдениет тілдерді дамыту басқармасының бастығы Ханзада Әзімханқызы Есен шақырып осындай ұсыныс жасады маған. Мен мүлдем күткен жоқпын. Ой, өйтетін едім, негізі ары қарай бара жатқан кезде бұл баспалдағым ғой, сонан кейін әлі көтерілемін ғой, немесе бірдеңе, ондай мүлдем жоспар жоқ менде. Мен тағы айтам, иман келтірген адам бір Алла Тағалаға, Алла қалай шешеді, солай болады. Ана Бердібек Сапарбаев ағамыздың айтқаны бар ғой, біз елбасының солдатымыз ғой деп, президенттің солдатымыз, бізді қайда жібереді, сонда барамыз деген сияқты. Алла қалай қалайды, солай болады. Мен сол Ханзада Әзімханға ұсыныс жасағанда, мен Алматыдан Шымкентке деген сияқты сұрақты мен де қойдым. Сосын ойланайын дедім. Өте жұмыс өте көп. Енді бұл жерде бірақ организацияның, бірақ былайша да ұжымның жұмысы емес, төрт бірдей ұжымның жұмысын алып жүресіз. Өте жауапты іс. Мемлекеттік коммуналдық қазыналық кәсіпорын болғандықтан тек қана сарайды арендаға жалға беріп қойып отыра бермейсіз. Бізге қарасты елбасына Алла разы болсын. Шымкентті жаңағы миллиондық қала деп, мегаполис деп айдар таққаннан кейін соған лайықты болу үшін біздің қаншама жерлерімізді кеңейтіп, мына жақта Сайрам ауданы, мына жақта Қайнар бұлақ, ана жақта Қызылжар, Ақжар, Шапырашты, қаншама ауылдарды қосып берді ғой қалаға. Сол бізге қарасты 10 мәдениет үйі бар. Соның бәрін жаңғырту, қала деген атқа лайықты болу үшін сіз сияқты біраз жұмыс жасаған адам керек деп Ханзада Әзімханқызы маған ұсыныс жасады. Сөйтіп мен де айттым, кешіріңіз, мен бір екі күн ойланайын деп. Содан бірінші анама хабарластым. Анам қатты қуанды. Ауыл жақын, өзіміз Шымкенттің Түркістан облысының тумасымын, Созақ ауданының. Анама хабарласып, мәссаған бір қадам қабылдасаң, мен қуанамын балам, батамды беремін деді. Сосын жасырмай ақ қояйын, ама басқалармен ақылдастым деп. Анамнан кейін қабырғаммен кеңестім. Мен бірге тұратын сол кісі ғой енді. Келіншегіме звондап едім, ол кісі қуанды. Ол Шымкентті қатты жақсы көретін. Сөйтіп ол кісі қуанды, онан кейін Асхат Максимұлына хабарластым, бұрынғы ректорыма, сосын кейінгі ректорыма, жаңа Ахан Жылқышбайұлына екеуіне хабарласып едім, екеуі де былайша айтқанда ақ батасын берді. Ахан Жылқышбайұлы бір риза болған, ол кісінің маған бір айтқан керемет сөзі бар. Ақ батаңызды беріңіз, ауыз дуал азаматсыз ғой дедім де, мен құрдасым негізі, әріптесім, бірақ ана өзің айтпақшы мырза деп айтуға лайықты азаматтар бар ғой. Субординация деген дүние бар, солидарность деген дүние бар ғой.
Сосын Ахан Жылқышбайұлы енді дос болсам да, енді аузыңыз дуалы азаматсыз, бір батаңызды беріңіз, не кеңес бересіз деген кезде, Шымкент әлі де шарықтайды, Түркістан әлі де түлейді. Елбасымыздың стратегиялық жоспарда сол еді. Үлкен туристік қалаға айналдырамыз. Шымкентте де, Түркістанды да зиярат етіп, қаншама әлемнің түкпір-түкпірінен адамдар келеді. Соған атсалысу үшін теңізге тамшыдай болса да үлесіңізді қосыңыз. Мен қуанамын, қолдаймын. Мен сізге бір ақ нәрсе айтайын. Біз сізді қалай қимай шығарып салдық дейді. Барған жеріңізде де қимай шығарып салуын тілеймін шын жүрегімнен. Қалай бару демес, қалай келу демес, қалай кетуді ойлаңыз деді. Бұдан артық не қандай тілек бар? Мысалға, өзі Ахан Жылқышбайұлы айтады, мен жасаған қызметте жұмыс жасаған жерлерінің баршасы жылап шығарып салды дейді. Ол орыс болсын, еврей болсын, кәріс болсын, ұйғыр болсын, өзбек болсын, қазақ болсын. Басқа ұлт өкілдерінің барлығы Ахан Әбдуәліні қазір қай бұрын қызмет жасап кеткен жерлері, қай жаққа ат басын бұрмасын, тікесінен тік тұрып қарсы алып ризашылығын білдіріп жатады. Сол сияқты ол кісі өмірлік тәжірибесі бар. Келуді ойламаңыз, әдемі кетуді ойлаңыз деді да, одан артық не керек, сосын риза болдым. Қызмет деген әңгіме сол. Мен былайша айтқанда ана орыстары үнемі айтып жатады ғой, жаңағы слуга народа дейді ғой. Мен өнер адамдарына, Мейрамбек айтпақшы, өнер адамдарына басшы болу үшін емес, өнерге қызмет етуге келдім. Ал Мейрамбек досыңыз қалай қабылдады? Енді Музарттың 20 жылдығы деп атсыз, кішкене ортадан алыстап кеттіңіз ғой былайша айтқанда. Жоқ, енді қазір онсыз да қашықтықтан жұмыс жасап жатқан уақытта бізге бір сондай бір ауыр салмақ түсіре қойған жоқ. Мейрамбек те, продюсеріміз Ерлан да дұрыс қабылдады. Және Ерлан Жүнісбай, өздеріңіз білесіздер, Жамбыл облысына және мәдениет басқармасының бастығы болып қызметке ол да тағайындалды. Мейрамбек енді үлкен авторлық қоғамның президенті ретінде жұмыс жасап жатыр. Және Алматы қаласы әкімінің Бақытжан Сағынтаевтың штаттан тыс кеңесшісі. Сол себепті біз бір бірімізге кедергі келтірмейміз. Енді жаңағы Ерлан Тай өзің айтпақшы, мен бірінші кезекте енді қызмет пен өнер отбасынан бөлек дүние ғой енді. Ханзада Әзімхан қыз маған ұсыныс жасағанда бірден айтты, Музарттың 20 жылдығы бізде, мен бір жерде жіпсіз байланып отыра алмаймын деген кезде Ханзада Әзімхан қыз айтты, бізде ресурс та жетеді, мүмкіндігіміз де бар, дыбысылық айтқыштарымыз да, жарық та бар. Музарт 20 жылдығын бізден бастаймыз, сізге сосын батамызды беріп, Қазақстан бойынша турне жасауға рұқсатымызды береміз. Сіз оған дейінгі тірліктерді орнына жүйеге қойып беріп кетсеңіз болды деп қолқа салғаннан кейін мен келісімді бердім. Жігіттерге хабарласып едім, жігіттерде Мейрамбек те қалжыңда де, Мейрамбек досым, сен де Қазақтың бағына туған азаматсың, ақ батаңды беріп. Жігіттердің бәрінен сүйінші сұрадым, Мақсат Базарбаевтан да, Ерлан Жүнісбайдан да. Енді ортақ өзімізге жаңағы WhatsApp желісінде тобымыз бар, хабарласып отырамыз ғой. Жігіттердің барлығы қуанды, Құдайға шүкір. Аға, қызметке қатысты тағы бір сұрақ. Сонымен бәлкім түйіндеп қалармыз қызмет тақырыбын. Одан бөлек тағы тақырып бар ма не? Одан бөлек көп әлі. Аға, осы енді өнер адамы, әнші деген сияқты бір сөз айтылғанда, бір қызметпен байланыстыру сәл қиындау ғой. Бір уақытқа бағына бермейді кейде, бір кеш жатады, ерте тұру керек деген сияқты. Сіз қалай графикіңізді реттей алдыңыз? Өзі реттей алдыңыз ба? Тайм менеджмент. Енді ол жағынан қарасаң, қаншалықты оңай болды, қаншалықты қиын болды немесе? Мен сол Алматы қаласында Темірбек Қаралы Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясына проректорлық қызметке шақырылған кезде барлығы құттықтады. Аллаға мың шүкір. 99.99% адам құттықтады. Бір ақ адам, бір блогер азамат қарсылығын білдірген ғой енді. Өнер адамы ол қалай онда жүріп қызмет жасайды деген сияқты. Сонда Гүлнар Бейсенғалиқызы деген музыканың теориясынан және сольфеджиден сабақ берген маған баяғыда өнер академиясында бакалавриат оқып жүрген кезімде. Сол кісі әңгіме жетеді ғой енді, академия болғасын, бір шаңырақтың астында болғасын, бір адам сол фейсбукты шулатып жатыр екен, олай қалай деген сияқты деп. Ол кісі күлді, алдыма А4 форматындағы қағазды әкеп тастады. Сәкен Қордабайұлы, бірде бір адам сізге бұл туралы әңгіме айтпауға тиіс. Неге? Несіндер академиясын бәленше түгенше басқарып отыр, кәдімгі өнер майталманы, Ресейдің еңбек сіңірген әртісі, ССР-дің халық әртісі бірдеңені басқарды.
Енді өзіңіз білесіз қой, біздің ұлтта консерваторияны алайық, шабытты алайық, осының барын Айман Мұсақожаева, және Ауба Киров, осының бәрі өнердің тұлғалары ғой. Енді ол кісілердің жеткен жетістіктеріне жету үшін әлі бізге көп жұмыс жасау керек. Сондай азаматтар, Қайрат Байбосыновтар мысалға, өнер шырқау, өнерде жұмыс жасап жүріп, сондай қызметте жүрді. Эстрада циркуль жұмыс басқарды. Сол себепті кез келген салада өзінің былайша сол саланың жерлеген жағы майын ішкен адам жасау керек. Енді өзіңіз ойлаңыз, өнер академиясында мысалға театрға немесе дәстүрлі өнерге, музыкаға қатысы жоқ біреуге отыру керек па? Сол сияқты дүние, неге оны проректорге болып отырмасқа, әсіресе шығармашылық қатынастар бөліміндегі болатын болса. Мен оқу үш жөніндегі проректор емеспін, мен шығармашылық қатынастар, халықаралық қатынастар бөлімінің проректоры болдым. Өз саламның қызметін атқардым. Күнде сағат 9-да офиста болу, жұмыста болу сізге қиын болған жоқ па? Жоқ, қиындық тудырған жоқ. Енді жаңағы ақсыз кейде сұранып кететін кездерім болады, ескертіп кетесің. Қазір де сондай, мысалға. Бірақ енді кейде жаңағы біздің уақытқа бағынбай кетеді. 9-да жұмысқа келесің, 6-ға дейін жұмысың болатын болса, біз тіпті 10-ға дейін, 11-ге дейін жұмыс жасаған кездеріміз болды. Кешегі мәселен, тағы да бір мемлекеттік маңызды шаралардың кезінде, жоқ, менің жұмысым 6-та біту керек деп үйге кетіп қаламайсың. Өйткені абырой ортақ. Жасаған дүниең тұшымды болу керек, ол көріну керек деген сияқты. Бір жақсы нүктесін қоймай, кейде кетіп қалуға болмайды. Сол себепті менің уақытым 8 сағат жұмыс, одан артық менің үйде болуым керек деген сияқты ұстаным жоқ. Шын осы дүниеге бел шешіп, білек сыбанып келдің ба, шешім қабылдап, сен мынау қиын екенін кеттім деуге болмайды деп ойлаймын. Оның үстіне ойланып келдік, саналы түрде. Аға, мен сізге бір әзіл әңгіме айтып берсем. Бәлкім оны өзіңіз де естіген шығарсыз. Осы бір жігітке, сіздің танысыңыз болса керек, бұл енді бір әзіл анекдот ретінде де ел арасында жүрген жігіт. Сіз хабарлассаңыз керек. Ол жігіт бір ортада отырса керек, бір отырыста мекен. Сіздің хабарласып телефонмен сіз оған хабарласқан кезде, ол кісі сізге сіздің хабарласып жатқаныңызды мына жиналып отқан елге білдіру үшін, о, ассалаумағалейкум, Мұзарт аға, Сәкен аға деп амандасты. Сәкен Майғазиев аға. А, сөйтіп па? Фамилиясы бар. А, солай ма? Өзіңіз де біледі екенсіз ғой. Соны бұны айтып отырған себебім аға, сіздің қасыңызда осы сіздің бір танымалдығыңыз үшін, сіздің бір атақ абыройыңыз үшін, бір төрде отыратындығыңыз үшін жүрген адамдар бар ма? Сізді пайдаланғысы келетін дейміз бе екен? Мына сұрақты ешкім қоймаған. Білмеймін, мен шынымды айтсам, Мерлантай, бір Мінәсәрдегі марқұм әжеміз болды, құдағиымыз болатын. Мен студент кезімде бозбала босақта міндетті түрде ауылға барсақ, анамнан сұрайтынмын, әкем марқұмнан сұрайтынмын, бір өлім жітім болған жоқ па, біреу төсек тартып жатқан жоқ па, барып жағдайын біліп келейін, амандасып келейін. Сәкен кепті дегенде сізге жатқан ұят қой енді. Сөйтіп Мінәсәр деген апама барам, әжемізге, марқұм болып кетті. Сонда бірақ бата беретін, жақсылармен жанастырсын, жамандардан адастырсын, әумин дейді, болды. Сонда балам ғой, ойлаймын, ұзақ ғұмыр сүр, немесе басқа да денсаулығы мықты болсын, өбірлі шүбірлі бол, көп баланың әкесі бол, тағы да көп қой, баталар неғып Нұртілеу ағамыз марқұм айтпақшы, бай қуатты болды, басқа тілек неге айтпайды деген сияқты ойлайтынмын да. Қазірде өздеріңіз сияқты жақсылармен жанасқан кезде, жақсы адамдар қасында жүрген кезде, мен шынымды айтайын, біреудің жамандығын көруге уақытым жоқ. Ол қандай оймен жүрсе де, оны Алла Тағала өзі, мен жаңағы менің Оразхан Батырханұлы деген көмекшім айтады, Сәкен аға, ештеңеден қорықпаңызшы, Алла сіз жақта ғой дейді. Неге десеңіз, біреу туралы жаман ойлауға уақытым жоқ та. Бірдеңе мә, анау сөйтіпті, біреу сөйтейін деп жатыр екен, қызметке келгенін пайдаланып, бір тізесін батырғысы келіп жатыр екен біреулерді, маған бәрібір, менің жұмысым таза, ешқандай есеп қисабым түгел, қызметкерлер өз орнында. Мені пайдаланса берсін дейсіз. Пайдаланса пайдалана берсін деген ұстанымдан мен. Сіз ше, Сәкен аға, керісінше адамдарды пайдаланасыз ба? Бірақ ана біреу балаға ұстатып кетеді ғой базарда, мына аттың жүгенін ұстатып кетеді ғой, ұстай тұр деп. Сөйтсе шықса, ат тұр, жүген жоқ. Бірақ ішке кірген ақсақал қазір шыққасын осыған бес тілді беріп кетейінші, баланың еңбегі бар ғой деп ойлайды. Сөйтсе о бала алатта біреуге, іштегі саудагерлерге сатып кетеді. Не керек, бір сөзім айтқанда, сол бес тілдаға қайтадан сол жүгенін сатып алып, өз жүгенін өзі сатып алады.
Сонда айтады, баламай, бұл саған адал жолмен ақ келейін деп тұрған тілді ет, бес тілді. А сен олдан арам жолмен таптың дейді. Сол сияқты мен біреуді пайдаланып кетейін, Алла разы болсын. Көп орайда адам болғаннан кейін мәселесіз болмайды. Отбасы болады, басқа да бір тіпті жанармайға ақша таппай қалатын кезіміз болады. Халықтың алдында бүйтіп жүрсек те. Сондай кездерде болмаса бір тығырықтан шығуға, қарызға жүгінетін кездеріміз болады. Ондай кезде мен бір Қайрат Омар деген достарым бар. Өте асыл азаматтар. Егер сен Ерлантай біреуден ақша қарыз сұрай алсаң, ол не бар, не жоқ деп айтылатын болса, сен ең жақын адам екен да, мен соны ұғындым. Өйткені ұялмайсың да одан. А біреулер бар, мен кәдімгі мыңдаған, мыңғырған малы бар миллиардерлермен де араласам, бірақ мен одан өмір ақша сұрап, немесе қарызға да ақша сұраймайтын, ада көзге көрінбейтін бір шегара бар да. Өйткені сен туралы ол жаман ойлап қалмау керек, немесе оның алдында кішіреймеуің керек, немесе бір ол сені мынау мен пайдаланайын деп жүр деп ойлап қалмау керек та. Сен оның алдында былайша айтқанда бағаңды құныңды түсірмеу керек адамдар болады. Ол сен жақсы көресің, құрметтейсің, бірақ бір көзге көрінбейтін шегара бар. Ал бір адамдар бар, сен қорықпай қарыз сұрайсың. Ол жоқ деп айтса да ренжімейсің, қайтармай қойса да ренжімейсің деген сияқты да. Бір сондай жақын адамдар болады екен да. Сонда кейіннен мен ұғынамын да, ұялмай ақша сұрайтын адамың, ол сен жақын адамың деп ойлаймын да. Сонда айтайын дегенім, жаңа айтып отырсыз ғой, пайдалану жағынан қалай қарайсыз деп. Көмектескен адамдар көп болды, Аллаға шүкір. Әсіресе мен концертімнің кезінде Сәкен миллион теңге алғашқы тұңғыш кәдімгі үлкен ауқымда жасап жатқан концертім ғой деп 2018 жылы бір күнде тарихта болмаған үш концертті жасау бақыты бұйырды Алла тағаланың қалауымен. Өмірде бір күнде бір адам үш концерт беріп көрген емес. Соны Алланың қалауымен мен жасадым да. Сол кезде жігіттер осындай, мә саған үлкен Ерген Қажымханұлы деген досым бар, Ергеннен естіп жатырмыз. Біреу миллион жарым берді, біреу миллион теңге берді, біреу одан асырып берді, біреу 500 мың теңге. Сәкен концертіңе қосқанымыз, сен ең алғаш рет Алматы қаласында концерт беріп жатсың ғой, әсем қаламызда. Өзің бакал, жаңағы балалық шағың, жастық шағың өткен жерде тұңғыш рет концерт берейін деп тұрсың деп көмектескен ағалар өте көп болды. А бірақ жаңағыдай қарыз алып бермей кетіп, соны пайдаланып кетейін, ұмыттырып жіберейін деген сияқты ондай дүние болған емес, Аллаға шүкір. Жүзім жарық. Қазақ айтады, алдыңнан артың таза болсын дейді. Алдың бұлыңғыр, білмейсің не болатынын, Құдай сүрінуден сақтасын. Артың таза болсын деген, ой, Сәкен ба, қойшы ол. Айта береді, ол өткенде сөйткенде бермей кеткен, сол күйі ұстатпай кеткен дегеннен жаман нәрсе жоқ та. Өйтіп жаңағы Қайрат Омар деген достарымды айтып жатқаным, Омар мені, енді орысша да қазақша да еркін сөйлейтін жігіт, человек слова дейді. Мен солай атайды да, уәдесінде тұратын жігіт деген сөз ғой, человек слова дейді. Сәкен амандаса, человек слова қалайсың дейді. Біздің арамызда неше түрлі дүниелер жүрді, бірақ айтқан уақытымда, келіскен мезетте бір-бірімізден есебіміз түгел болып отырды. Айттым ба, істеуге тырысамын, сәл кешіктің ба, қашып кетіп, жоқ болып кетіп, ондай нәрседен мен жек көремін. Әсіресе ондай дүниені өкінішке орай мен әріптестерім арасынан көремін. Айтып алып келмей қалу, болмаса ұшамай қалдым деп ұйықтап қалу, сондай нәрселерден әрине табиғатқа ешкім қарсы тұра алмайды. Бір самолет ұшамай қалуы мүмкін, неше түрлі жағдайлар жол кесірінен сақтасын ал. А бірақ уәде беріп тұрып, сол қалада жүріп, ана жерде ұйықтап жатыр екен, ана жерде демалып жүр екен, одан артық төлеп ана жаққа қашып кетті деген балаларды естідім мен. Өздеріне де айтқан кездерім болды, бауырлар бұл жақсылыққа апармайды деп. Сол себепті мен жаңағы Омар досым айтпақшы, мен человек слова, біреуді пайдаланып, біреуді нетіп, жұрттар ойлайды да, жаңағы ой, бір күліп жүргенге, ортасында тұрғанға, жаңағы бір белсенділік танытып жүргенге, бір ебін тауып екі асап, жұрттарды пайдаланып, бір шымкентский вариант деген бір сорлы сөз бар да, ең деңгейі төмен адамдардың айтатын сөзі шымкентский вариант, немесе найманский вариант, немесе қазақ десең өзіңе тиеді деген адамдарды, сөйтіп айтатын адамдарды иттің жек көрім. Сондай адамдар өте деңгейі төмен, сауатсыз адамдар деп есептеймін. Шымкентский вариант деп айтатын адамдарды. Майкл Джексонның да бір айтқан керемет әңгімесі бар ғой. Жалпы сен адаммен дастархандас болып, шай ішіп, қолын алып сөйлесіп көрмедің бе? Ол туралы айтуға хақың жоқ сенің дейді да, Майкл Джексон айтады. Енді әрине біздің ата бабаларымыз әлдеқашан айтып кеткен, бірақ кейбір адамдарға Майкл Джексонды айтпасаң түсінбейді да. Сәкен аға, жаңа өзіңіз де айтып отырсыз ғой, енді айналаңызда әртүрлі оқиға болып жатыр, әртүрлі адамдар жүр, біреулер сізді пайдаланғысы келіп жүр, сіз біреулерді пайдаланамай жүрміз дегендей.
Бір шынайы бір қарым-қатынасты аңсайтын кезіңіз бола ма? Жоқ, Құдайға шүкір, мен шынайы қарым-қатынасым бір 100% болмаса да, бір 80% шынайы қарым-қатынастамын деп ойлаймын. Бірақ тур өзің айтпақшы, Ерлан тай, мынандай қатты бір қарбалас тірліктен, қызу қызметтен бір шаршаған кезімде бәрін ұмытып ауылға сыныптастарыма кетіп қалғым келеді. Еркелеп, анамның бұйрығымен құйылған жеңгем шайын ішіп, самауырға қойылған, ойнап, жастанып жатып, мамамның жаңағы бір болады ғой, бір сондай сәттер, бәрінен бір баз ешіп кеткің келеді ғой, анадан да шаршайсың, жаңа сатқындықта көрген кездерім болды өмірде. Бірақ ол ей қойшы, пенде ғой, мүмкін мен күнәмнің азаруына осылар себеп болып жатқан шығар деп ойлаймын. Жақын арада айтып отырмын ғой, жаңа анамның аяғын уқалап, қолын уқалап отырып еркелеп, сосын ары қарай мен Шу деген елді мекенде өскенмін, Созақ ауданына қарасты Шу деген елді мекенге, Жамбыл облысының Шу емес, айтпақ Шу. Сонда мен бүкіл сыныптастарым бар, сол сыныптастармен бәрін телефонды да бәрін өшіріп тастап, ет асып қойып, балалық шақты еске алып отырғым келеді. Сондай кездер болады. Осы кешіңіз, бір танымалдықтың негатив тұстары қаншалықты көп? Бір маған бір сондай кедергісін келтірді деп ойламаймын. Бірақ бірандай бір пендеуи дүниелер болады екен, Ерлантай. Мысалы, бір жерге кіріп барасың, өзіңе сенімді болып тұрасың ғой, қазақ таниды ғой деген сияқты. Мысалға бір жаңа қабылдау бөлмесінде тұрған бір адам деген сияқты. Саламатсыз ба дейді, біреулер мысалы ресепшнда тұрады, бір ательге барсаң, құжатыңды көріп тұрып, болмаса жаңағы тіркеуде, әуежайда болмасын, қарап, фамилияңыз кім дейді, Майғазиев деген, атыңыз Сәкен, бетіңе қарамай танып тұрса да әдес дейтін адамдар болады. Ештеңе демеймін, көңіл бөлмеймін. Мысалға мынандай жағдай болды. Перзентханада келіншегім аяқ қолын бауырына алып жатқан кезде мен бір зат апарып беруім керек болды да, сөйтіп есікті аштым, есікті ашып бір медбике отыр екен, төмен қарап бір деген шұқылап отыр екен, жазып жазып па, саламатсыз ба деп, саламатсыз дейді, басын көтерген жоқ. Мен анау артық шектен шығып өтірік айтып отырған жоқпын, басын көтермейді, саламатсыз деп. Кешіріңіз, мына затты алып келіп әйеліме кіріп шығайын деп едім, дедім. Кірмейсіз дейді. Болмай ма деп, болмайды. Жоқ, мен жаңа рұқсат алып кеткем, осыны әкеліп беруім керек еді, мен бағана бас дәрігер біледі деп. Болмайды дедім ғой деп басын көтергенде мен тұрмын да. Ой, Сәкен аға дейді да. Сонда ойлаңызшы, күлдім да, кешіріңізші. Сіз жұлдыз ауруымен ауырасыз ба, жоқ, мен жұлдыз ауруымен ауырамын ба деймін да. Көбіне көп әншілерді кінәлай береміз. Шынтуайтына келгенде кісі деген кілт аспандай дейді. Кейбіреулер жаңағы тіпті енді алла кешірсін, кез келген қызметтегі адам өзінің қызметін асыра пайдаланғысы келіп тұрады. Мұқтажсың ғой сен, өйткені оған келіп тұрсың, соған кейін жаңағы дөрекілеу сөйлеп, немесе енді әнші болсаң өзің әншісің деген сияқты адамдар болады. Бірақ енді аллаға шүкір деп айтайын, бір осы танымалдылығымнан бір зиян көрген жоқпын, Құдайға мың шүкір. Әйтеуір жүзіміз жарық барған жерімізде. Көтере алмай қалған кезіңіз ше болған жоқ па? Бір артқа ой жүгіріп көтере алмай қалған кезім болған жоқ деп ойлаймын. Неге десеңіз, мен 25 жасыма дейін көп іздендім. Мен мына туфлиларымыздың мына шеті қажалып кетеді. Бірінші Алматыдан айтып отырмын ғой, бірінші Алматыдан теміржол вокзалынан түсіп, автобус жүрмей қалған кездерде теміржол вокзалынан түсіп, теміржолдың кәдімгі рельстердің бойымен туфлиді сырып, қажап шет жағын. Өз бірақ туфли болатын, жұрттарда телевизордан көріп, мынаның 5-6 туфли болады екен ғой деп таңғалған кездеріміз болған. Мысалы аяқ киімдер, айтайын дегенім, сол қиындықтардың бәрінен өттік. Бүкіл концерттерге, Жас қанат байқауына барған кезде Азия дауысы деген үлкен фестивальға қонақ ретінде қатысу үшін мен ойлаңызшы, қаршадай баламын, мен біреу жетектеп апарып мынаған қатыс, немесе Александр Сергеевич, немесе жаңағы кім қайтыс болып кетті ғой енді, жаңағы кім Александр Пономарев, сосын Мұрат Ерғалиев, Мұрат Әжімұлы, ой басында Сәкен деген бала еді деп ешкім ол кезде, әрине оқуға түскенде басқа байқауларға ағаларым жетектеп апарды, бірақ Азия дауысына қонақ болып бару үшін мен өзім Азия дауысының
жаңағы мекемесін тауып алып, сол жерге кіріп, соналар таң қалған, кіммен келдің дейді. Баламын, өзім ізденген тұрым, ойлаңызшы, барып, ән жаздырып, Қайрат Жәнібек деген марқұм болып кетті, бір Сағым деген ән жаздырып, Самат Күнқожаев деген композитор досымның ән жазып, екі октавалық диапазоны бар, сонда үлкен күрделі әнді орындап шыққан. Сол кезде қарап отырсам, қай жерде концерт, Қазақ радиосына да бір записіңді апарып, сол кезде Жеңіс Сейдоллаұлының Арманымай деген әні болатын, Серікбай Оспановтың сөзіне жазылған. Сол әнді, әннің минусовкасы дейміз ғой, соны әуен жаттау үшін мен Жеңіс Сейдоллаұлының гүлдер ансамблін іздеп республика сарайына барғам. Кіргізбейді, сен кімсің, танымайды да, сосын студентсің, ешкім кіргізбейді, сол айтатын аяғымыздан, табанымыздан тозып жүріп, шығармашылыққа ізденіп, симфоник оркестрмен қалай жазады екен, Тілес Қажығалиевтің студиясына барып, түнеген кездерім болды, көріп, қалай жазылады, дауысты қалай түсіреді, вокалмен қалай шұғылданады. Оның бәрі бір адамдар ойлайды. Сол қиындықпен келгеннен кейін ба, мен Мозартқа келген кезде жұлдыз ауруымен ауыратындай жағдайда болған жоқ. Жаңа бір сатқындықта көрдім деп қалдыңыз ғой, Сәкен аға. Бір депрессияға түскен кезіңіз болған жоқ па? Болды. Қай кездер, қай жылдар? Сатқындық көрген кездер болды. Әсіресе жақын адамдардан сатқындық көру өте жаман. Дұшпаныңнан онсыз да сақтанып жүресің ғой өзің. Құдай сақтасын, осының бір бармағы бүгілі маған. Абайлайықшы осын деп. Ал күтпеген жерден тосыннан келген тырнақшаң ішіндегі тосын сый өте жаман болады екен. Ондай жағдайлар болды. Қандай сатқындық көрді? Оны айтпай-ақ қояйын. Адамдардың өзі, әркім өз алланың алдында жауап берер. Сосын мен туралы басқа ұғымда болып, басқа ақпарат жетіп, сондай ойлаған кезде кәдімгі депрессияға түстім. Ол әсіресе тура мынау пандемияның кезінде болды. Оқшауланып, бір кәдімгі ешкімге керек емес сияқты болып қалған кезім болды. Адам баласына керек емес сияқты болып қана. Көп ішіндегі жалғызым дейді ғой. Тура сондай болдым. Жұрттың алақанында жүрсің, 3 миллион, 4 миллион оқырманың бар. Екі қазақтың бірі танитын Сәкенсің, бірақ ешкімге керек емес сияқты болып қалдым. Сол кезде енді тіпті ең жақын дейтін тілеу қорың, батагөйің, күні түні таспиғын тартып дұғаң тілеп отыратын анаңмен бөліспейтін кездер болады. Ағаларың айтамайтын кездерің болады, жақындарың айтамайтын кездерің болады. Өйткені ол бәрі сен сияқты түсіне алмайды. Біріншіден, екіншіден оның жүрегін ауыртқым келмейді. Сол кезде жасырмай ақ қояйын. Үлкен сынақтардан өтуіме менің былайша айтқанда Құдай қосқан адал жарым болды. Көп тығырықтан шығуыма, әкесі бәрі жақсы болады. Аллаға деген махаббат, Алламен оңашалану, Аллаға мұңын шағу арқылы ғана сен жеңілдейсің. Содан кейін арғарай жаңа қасыңдағы қамқоршың, қасыңда қасқабағыңа қарап отыратын жұбайың, егер саған оларға қосып сен төпелеп атса, одан артық ауыр сынақ жоқ шығар. Сол себепті сол орайда кез келген ситуацияда менің адал жарым сондай жағынан қасымнан табыла білді. Енді тілеуқорларым көп айтып отырмын ғой, ағаларым, әпкелерім, жезделерім, барлығы мені қолдайды, інілерім. Бірақ жаңағы бас жарылса бөрік ішінде дейді ғой, бүкіл сенің бөлшегің қандай жағдайда, қандай ситуацияда отырсың, қандай күйзелісте жүрсің, бәрін ұғынатын сенің адал жарың екен мысалға да. Әрине анаңнан артық ешкім жан ауырмайды, бірақ анаңа білдірмейтін кездер болады да. Сәкен аға, сізде бір қырықты орталап дейміз бе екен, бір елудің ауылына дүрбі салып отырсыздар ғой енді былайша айтқанда. Бір принциптарыңыз өзгерді ма, бір бұрынғы принциптарыңыз дейміз ба, бір қалай айтса болады? Ойларыңыз қаншалықты өзгерді? Анам бар кезде мен бала сияқтымын әлі. Мен солай ұғынамын, білмеймін, әйтеуір солай. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін деген сияқты. Бір батагөйім барына, бір қорғанымның барына сенгендіктен ба, әлгі батырдың жауға сауытсыз шыққан сияқты, анам бар бата беріп отқан, сауытта кимей шыға берем деген сияқты дүние ғой. Анам бар кезде маған бір ешқандай бір уайымда, қайғыда жоқ сияқты болып көрінеді. Өйткені мен мысалға бір айтып отырмын ба, мемлекеттік маңызды шаралардың бүкіл үлкен жүгі мені иығыма артылған кездер болды, осы Шымкентке келгеннен кейін де.
сол екі шараның басында да, қандай да бір жолға шығып барасам да, ұшаққа отырсам да, қонсам да, мен анам батасын алам. Осындай да осындай, бір шешім қабылдайын деп отырам, мама, батаңызды беріңіз деп сөйтем, ол кісі отыраға батасын береді. Болмаса бір жігіттермен бірігіп, қандай да бір кәсіп бастайын деп жатсақ та, жаңағы дыбысылға айтқышын қатып қоям да телефонды. Мама, осы жігіттердің бәрі батаңызды алайын деп отыр, бәленбай отыр, қасында түгенбай отыр деп батасын алам анамның. Сол орайда бір қазір 50-ден серіп қалдым, 40-тың 40-асына шықтым, ары қарай не болады деген сияқты бір стратегиялық, бір жаңағы немесе сайлау алды 5 жылдық жоспарым жоқ. Қалай бар, солай жұмыс жасаймын. Ақсақалдыққа дайындалып жүрген жоқсыз ба? Ақсақал болмай-ақ қазір, қазір Аллаға шүкір барған жерімізде тіпті алдыңғы толқын ағаларымыздың өзі бата сұрап жатады. Ақсақалдық дегенде енді әдемі қарта өту тілеймін әрине. Мен де әдемі қарта өту тілеймін. Кәдімгі шашымда, сақалымда ағарған, байсалды, өз-өзін күткен, жұртқа үлгі болатын, қазақтың тақиясын киген, бір қыстың күні бөркін киген, тымағын киген керемет шалды елестетемін, алла нәсіп етсе алдағы уақытта. Ана генерал болуды армандамайтын солдат, солдат емес деген сияқты. Мен де әдемі қарт болуды мен де армандаймын, пенде ретінде, қазақ ретінде. Енді көп анаңызды айтып отырсыз, енді жақсы перзент шығарсыз. Жақсы әкесісіз ба сіз? Оның енді бағасын Алла берер деп ойлаймын. Бірақ бала тәрбиелеудің өте қиын институт екенін ұғынып келе жатырмын. Неге десеңіздер, бұрын кемпір шалдың баласы, атасы мен әжесінің баласы деген ұғым бар еді ғой. Камал Әлпейісованың тұңғыш бала деген еңбегін оқып шыққан. Сол кезде керемет дүниелер жазылады. Енді дәстүрдің озығы бар, тозығы бар деп біреу оны дұрыс қабылдайды, біреу дұрыс қабылдамайды. Бала жалтақ болып қалады, кемпір шал дүниеден өткеннен кейін кімнің қабағына қарарын білмей қалады деген сияқты түсінік бар. Бірақ ата мен әженің тәлім көрген адамнан жаман адам шықпайтынына мен көзім жетті. Енді қаладағы немере қарындастарым мен ауылдағы немере қарындастарымды немесе немере інілерімді салыстыруға келмейді. Неге десең, әжесінің қас қабағына қарап отырады. Әжесі орамал алайын деп отқанын біліп, одан бұрын әперіп қояды. Әжесі шәйнекке қол жетпей отқанын одан бұрын біліп қояды. Енді өткенде де таң қалып жатырмын, бір жерде болдым, бір әже енді тәп-тәтті сүп-сүйкімді мыжырайған әжеді енді. Сол шөбересі біз қонаққа барғаннан кейін анам бәрін балаларды басқа бөлмеге кіргізген ғой енді. Ары ойнаңдар. Кедергі жасамаңдар деп кіргізіп тастаған ғой. Сөйтсе жаңағы кішкентай шөбересі әжеме барамын деп жылаған ғой, ойлаңызшы. Мынандай бір жұдырықтай да болмайды ғой, кішкентай жүрегімен оған Сәкен Майғазиевсің ба, Музартсың ба, жоқ басқасың ба, бастықсың ба, іштен қызық тұрған жоқ. Әжесінің махаббаты қызықтырып тұр да. Керек жоқ оған, ата анасында керек жоқ. Шөбересі, кішкентай іштеңе білмейтін шөбересі тәй-тәй басып енді жақында тұсауын кестіремін деп жүрген бала әжесінің қасынан шықпайды да. Ерлантай ойлашы, не деген тылсым дүние, не деген махаббат бір біріне жіпсіз байлап қойған. Таң қалдым да сонда мысалға да. Бір қарасаң әже кәдімгі тәп-тәтті сүп-сүйкімді әже. Одан да сүйкімді адамдар отыр мысалға енді сұлулық жағынан келгенде жас. Бірақ ана енді әжесінің оған махаббатын ол бала сезініп тұр да, түсініңіз ба? Сол себепті мынау кемпір мен шалдың тәрбиесі деп жатырмыз ғой. Мысалға сол тәрбиені көрсе екен деп әлі де ойлаймын. Неге десеңіз, қазір Алматыға анам келсе, қазір мен бала шағамайын, Алла нәсіп етсе, осы айда бала шағамды Шымкентке көшіріп әкелемін, осы 90-ды бітірсін деп күтіп отырмын. Тағы да оның үстіне кішкентай қызым мектепте ең қазақша таза сөйлейтін сол қыз, сосын бір ойнайтын, сомдайтын рөлдері бар еді, жаңағы наурызға байланысты, басқа да мерекеге байланысты. Соған бола апайлар жібергісі келмей отыр, мен де олардың сағын сындырғым келмей отыр, жарайды шамалы, нете тұрсын деп рұқсат беріп тұрмын. Енді осы айдың соңында алып келемін деп ниеттеніп отырмын. Әжесі Алматыға барған кезде кәдімгі үйде тәртіп орнайды, сенесіз ба? Тәртіп. Әжесінің қас қабағына қарайды, жақсы көреді, еркелейді, бірақ жаңағы май құйрықтан сал жіберсе де олар әжем ұрдау болмаса ренжіп қалып кек сақтау деген жоқ.
Ал, сен әке болып тұрып, ер азамат болып тұрып, қызыңа бірдіңе деп қасаң, әкенің қарғысы оқ дейді, Алла сақтасын. Шамал, ашуландың ба? Бір түрлі өздері жаман болып қалады. Өз ат үстінде жүргеннен кейін, үнемі сапарда жүргеннен кейін, бір соңдай махаббатқа шөлдеп келген адамға сен тәк десең, ол жүрегіне тиіп қалады да. Әсіресе қыз баланы тәрбиелеудің қиындығы мен ұғынып келе жатырмын да, қыздарым кішкентай ғой. А ұлым, дәу мама, дәу папа деген ұғым бар біз жақта Шымкентте. Жаңағы Алматыдағы ағаларымның қолында, жаңа бірінші Алматы деп жатырмын, сол жерде ағаларымның қолында тұрғаннан кейін ба, Бауыржан мен Айгүлдің жаңа аға жеңгелерімнің баласы болып өсті үлкен ұлым, қазір 22-де ғой. Содан кейін ба, баламды кәдімгі бір еміреніп, иіскеп, еркелетуге де уақытым болған жоқ. Өйткені студентсің, одан бөлек жаңағы ағаның қасқабағына қарайсың да, ойпырмай, мына жақсы көріп қапты ғой деп қалса шымшығандай болады да, сен былайша айтқанда сүйектен өткізіп жібереді сөздер. Сәкен аға, сіз не нәрсеге дайын емессіз? Өлімге. Бірақ күтпейді өлім. Негіз айтады ғой. Адам өлімнен несін қорғады дейді. Әзірейіл келген кезде біз ана дүниеге өтіп кетеміз ғой дейді. Оп-оңай көреді да негізі. Шынтып айтқан кезде дайын емес екенімді сезінемін да. Бір досым айтқан әңгімесі бар еді. Бұны неге өлім дайын емеспін деп айтып отырмын өлімге. Бір досым айтады, ота жасауға кіріп бара жатқан ғой. Оны кейін бір Алла нәсіп етсе бір жинақ жасағым келіп жатыр. Ол электронды нұсқада бола ма, жоқ кітап болып басылып шыға ма, бір естеліктер жинап жүрмін. Сол айтады, ота жасауға кіріп бара жатып айтады. Ота жасады, шықты, сәтті шыққаннан кейін мен тірі қалатыныма сендім дейді. Ауыр ота жасады. Тірі қалатыныма мен сендім дейді. Неге деп сұрадым ғой. Ол адам кім екенін кейін айтам. Неге деген кезде, мен ота жасайтын кезде тілімді кәлимаға келтірдім дейді. Тілімді кәлимаға келтірдім дейді. Енді сұрақ қой, неге сен? Мен оған лайық емес едім әлі дейді да. Көрдіңіз ба? Сүрген өмірім, мен ля илаха илалла Мұхаммед расулла деп тілімді кәлимаға келтіріп жан тәсілім ететіндей жағдайға дайын емес едім дейді. Соның үшін мен тірі қалатыныма сендім дейді. Ойлаңызшы, қандай өзіне берілген бағада, өзің сүрген өміріне, қалай өмір сүрсең солай өлесің, қалай өлсең солай тірілесің дейді ғой. Сонда ана өзінің өміріне анализ жасап тұрған, өз өзін контрольда ұстап тұрған адам деген сөз ғой. Сол сияқты мен де дайын емеспін да әлі. Сәкен аға, сіздің қабыл болатын бір ғана дұғаңыз болса, қандай дұға жасаған болар едіңіз? Барша мұсылман қауымының фирдаус жәннатта кездесуін тілерім. Біреу ақ болатын болса әрине. Өміріңіздің бір соңғы бір сағаты қалса, ол бір сағатты неге жұмсаған болар едіңіз? Әрине құлшылыққа. Сәкен аға, сіз үшін бақыт деген не? Бақыт. Бақыттың төресі қияметте сені жәннатқа қарай бұрғаны ғой. Басқа өмірдің бүкіл мәні мағынасы сол да, негізі шынтып айтқан кезде. Бірақ әлі де алдана береміз да, инсанбыз да, жоңышақ қылып жаратқанда Алла тағала сондай. Ал шынтып айтқан келгенде ойлаңызшы, оңға солға деп тұрған кезде амалдап тұрған оң жағынан беріліп жатса, одан артық бақыт жоқ қой. Керісінше, бақытсыздық деген не сіз үшін? Бақытсыздық деген Алланы танымау. Сәкен аға, сізді сағынатын адамдар көп па? Көп, Құдайға шүкір. Сізше, сіз сағынатын адамдар көп па? Өте көп. Сағыныш деген сезімді берген Алла тағалаға шек шүкірліктер айтамын. Сәкен аға, сіздің бір ең үлкен өкінішіңіз не? Ең үлкен өкініш. Білмеймін мен өкініш деп. Құдай өкініштен сақтасын, ауыр өкініштен. Бірақ енді майда шүйде өмірде болатын, кез келген жұмыр басты пенденің басында болатын өкініштер болуы мүмкін, бірақ не нәрсенің қайырлы екенін Алла біледі, сол себепті ішіне өкінбеймін. Сіздің ешқашан бір қолданғыңыз келмейтін сөз қайсы аға?
Чимкинский вариант. Жақсы. Жоқ, негізі қандай еді? Мейлі солай кетерсің. Сәкен аға, сіз өмірден өткен соң, Алла өміріңіз ұзақ қысын. Амин. Сізді адамдар қалай еске алғанын қалар едіңіз? Жақсы адам еді деп. Сәкен аға, сіздің осы дүниедегі ең үлкен жетістігім деп нені айтқан болар едіңіз? Кезгілген жетістік Алланың қалауымен болады. Сөзіпті. Мен айтам, жақсылармен жанастырсын деген бағанам Нәсәр марқұм әжеміздің құдағиымыздың айтқан сөзіне кеп тағы тірелейші. Қаз жан жағыма қараймында қуанам. Көп дүниеде, мысалға, шүкіршілігім жоққы Шынтуайтына келгенде. Мысалға, так, наған жетсем екен, танымал болсам, танымал болғаннан кейін де қанағатсыздық кетеді ары қарай, одан бөлек ақша тапсам. Ол, мәселен, осыдан бір жыл бұрын, мен Шарапат Нұрғалил деген көмекшім, аға, сізге айына осындай, айтпай қойын, осындай соммадағы ақша кіріп тұрса ғой шіркін, сіз басыңызды ауыртпай шіркін, жүретін едіңіз, шығармашылық айналысатын едіңіз, деді, Алла періштелер аумин деді ма, сол айтқан соммасы ай сайын кеп тұр Алланың қалауымен, кәсібімен, оған дейін жаңа өзіңіз білесіз, Әл-Хадай деген компаниямен серіктес болып қызмет жасаймын, одан да басқа жұмыстарым бар, баламның айналысатын бизнесі бар деген сияқты. Сол біздің әулетімізге ана Шарапаттың бір ауыз дуалығыма періште әумин деді ма, сол дүние айтады, жақсы сөйлендер, болмысын демеңдер, жақсы сөз сөйлеу керек енді негіз. Армандар орындалатын сияқты. Шарапат бауырымның, көмекшімнің айтқан әңгімесі, айтқан соммасы менің әулетіме кіріп тұр, Аллаға мың шүкір. Кейде қалжыңдаймын, түу, одан көп деп айтпаған екенсің деп. Бірақ Шынтуайтына келгенде соған қанағаты жоқ та, Ерлантай, ойлашы. Сонда біз кейде, Рама Майғазиев деген інім айтады, Сәкен аға, біз байдың өлшемі кім сіз үшін, материалдық тұрғыдан алғанда кім дейді, бәлінші түкен шүйіп па? Или анау ма, Илон Маск па, Сукерберг па деген сияқты айтып-айтып келетті, осы ма сіздің енді байлықтың өлшемі кім, материалдық жағын, анау рухани құндылықты айтпағанда. Миллиард па, триллиард па айтыңызшы дейді, тосылып қалдым, білмеймін. Сонда дейді, аға негіз бізде байымыз ғой дейді. Мысалға дейді, біреуге қайыр, біреуге садақа бер дейін десе дейді, өзім есіктің алдында әлі моншамды салған жоқпын, ана сарай дейткен жоқпын, онда неге кафеге бар шай ішіп жүрсің дейді. Яғни сен кафеге бардың, сенің жағдайың жақсы деген сөз дейді. Ысырап қылып тамақ іштім, соны үйге азық түлік алып, келіншегімен ойнап күліп отыруға болады, біз барымызды караоке барып ән шырқаймыз, басқа керек емес заттарды алып жейміз. Бізде байымыз ғой негіз дейді, сол ақшаны анаған беруге неге болмайды бізге дейді. Сол сияқты өзіміздің бір қанағатсыздығымыз бар. Барлығын Алланың қалауымен болатынына иман келтіргеннен кейін, жаңа айтудың, жақсылармен жанасу деген, мысалы, сізбен жанастым, сіздің басшылығыңызбен, ұжымыңызбен, қазірдегі осы жұмысқа келдім ба, бір Алланың қалауымен барлық үйлесіп келе қойды, қасыма көмекшілер келе қойды, жақсы адамдармен жанастырды. Сол кезде барып мен жаңа Нәсәр апамның, марқұм, ауылға барған сайын, ата әжеме зиярат етіп, әкеме Құран бағыштауға барасың ғой, қабірстанға, сол кезде ол кісілер де бір жерде жатыр да, барлығына Құран бағыштайды. Жақсылармен жанасу деген сол екен да, қызмет барысында да мен жақсылармен жанасып жатырмын да, Құдайға шүкір деп айтайын. Жаңа біреудің есігін қағып, мен қызмет қалыңшы деген емеспін, бірақ өздері шақырады, өздері келеді, Алланың қалауымен қазіргі көмекшілерімді, қазіргі есепшілерімді, қазіргі қызметтестерімнің барлығы жақсы адамдар, Құдайға шүкір. Сол орайда айтайын деген жаңа жетістігіңіз деп атсы, жетістіктер менің қоршаған ортам, ағаларым, бауырларым, әй шаштаразым, ол менің костюмдерім тігетін қыздар, ол менің жетістігім адал жарым, өзің таңдамайтын жаңаға адамдар, тұлғалар ғана бар ғой, ол жаңа сен атаның, бірақ Шынтуайтына сен мен үш қайнасы сорпасы қосылмайтын, бірақ саған жақсы ойындап жүретін, бір қарыннан шықпасаң да, бір жатырда жатпасаң да, сенің жанынан табылатын адамдардың көптігі, оны Алланың берген ризығы, несібесі, жетістігі деп ойлаймын. Сол себепті жеткен жетістігім мен жан жағымдағы қауымылаған ағайын деп ойлаймын. Мына бір сурет сізге не ой салады? Енді ұрпақтар сабақтастығы, менің Алла нәсіп етсе, немере шөберелерімнің
әкесі деп қабылдайым. Өмірімнің жалғасы. Мен ақшаны онша жақсы көрмеймін, бірақ керек. Соңғы үйіміз. Соңғы сапарымыз, е? Бір бауырымыз айтқан, несімен түсіп отыр. Бар бөлшеш, мүмкін әкірге сұрақ алатын кезде, отырған кезде, әкеңнің бойы сенімен бір дейді, отырып көр деген кезде, айтқан сөз әлігіме үшін есімде қалып кетті. Сол қабырстанға барған сен сол көз алдыма келеді. Сол айтады да, ойланшы Сәкен аға дейді. Ішіне кірдім, үйшігіне кірдім, отырдым, көрдім. Шық деп мен қолымнан біреу қолын созып көтеріп алды ғой дейді. Шық деп айтпайтын кез келеді ғой дейді. Соңғы бір суреттердің бірі. Асқар тауым. Енді мен өмірімде үш идеалым бар деймін да. Ол бірінші идеалым. Идеал деп айтатындай, мен оған лайықты да емес шығарым деп ойлаймын, пайғамбар сәлем. Соған сүннетімен жүрсе екен, лайықты болса екен деп, армандап келетін адам деп айтайыншы. Екінші идеалым ол әкем, марқұм Қордабай Майғазылы. Үшінші идеалым Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев. Осы үш адамды мен осы үш кісідей болсам екен деп армандаймын да. Әкем ешкімнің алдын кесегөлінен өткен емес, мықты есепші болған, бухгалтер жұмысын жасаған, кассир болған, өте адал, сенімді тұлға болған ауылда. Бұл кісінің алдын ешкім кесегөлінен өтпеген. Ауылда бір керемет дүние болды. Әкем алдымызда келе жатырып, сабақтан шықты, ол кісі контордан шығып, алдын келе жатырып, көлеңкеде отырған ауылдың жігіттері бар ғой. Солар әкем кетіп баратыр, жүгіріп әкеміме барып амандасқан жігіттер. Сөйтіп қайтып орнатты. Біз енді бір 20 қадамдай артта келе жатырмыз, әкем жете алмай келе жатырмыз. Сөйтіп қазіргідей, папа, әке деп айқайлау жоқ қой, әйтеуір үнсіз барып жетіп алу. Сөйтіп айтқанда ана жігіттер барып орнына отырды. Бізден 5-6 жас үлкен жігіттер көлеңкеге. Сонда біз барып ол жігіттерге барып амандастық. Бұрылып біз барып амандастық. Олар әкеме тұрып амандасып орнына отырды. Біз барып оларға барып келіп амандастық. Мұның ұрпақтардың сабақтастығы, тәлім, тәрбие, олар үлкенге амандасты, біз бізден үлкенге амандасты деген сияқты. Әкем марқұм бүкіл ауыл құрмет деген, аудан құрмет деген, облыс құрмет деген адам, мықты есепші, осы кісінің арқасында Алланың қалауымен ешқандай қиындық көрген жоқпыз. Темір 5 сом, қағаз 1 сом дегендер үйде шашылып жататын, бірақ ақшаға құнығып, осы ақша екен ау деп қараған жоқпыз. Бірақ соған орай да бір жиһаздарымыз керемет болған жоқ. Болды балам, жұрт қатарлы өмір сүру керек. Әйтпесе ана бір отырыстарға барасың ғой, бешірді қоятын қой жас кезде. Бешірге барып айтатын ғой үйге деп, әке ана кілемді нетпейміз, кілем іліп қоятын қой, пала сыйлап қоятын кездер болды. Неге осыны сүйтпейміз, жоқ балам, тұра берсін, қанағат дейтін. Әйтпесе үйде ақша бәрі бар. Бұл кісі жаңағы дүниеге берілмеген есебі мықты адам болған. Соны айтайын дегенім, әкем мен үшін идеал. Сосын өткенде бір жігіттер мен қатты ашуландырды да. Зығырданып қайнаған соншалық бір сатқынды жасағысы келді да маған. Содан енді ашуландым, жасыратын жоқ. Қап бәлем ісім сенімен болсын. Кездесесің ба енді бір амбар кейде нағашыларыма тартып кеткем жаңағы. Анам сондай адуынды мінезі бар. Жаңағы кейде қалжыңдайтыным анама тартқан, анама теліп жатады. Сонда жаңағы әй осымен кездессем бармай енді. Шынмен сондайға дейін деңгейге жеткізді, зығырданды қайнатты енді бір кездескенде бір сал жіберетіндей жағдайда болды да. Сөйттім де қайтадан тәубеме түстім. Сәкен тоқташ, идеалың кімен сенің өзің негізі өмірде? Сол үшеуі солай істер ме еді деп өз өзім тоқтаттым да. Соңғы бір сурет аға, мына бір азаматқа қатысты не айтқан болар едіңіз? Не насихат айтқан болар едіңіз? Қандай кісі өз болсын? Бұл бір жүрген жұмыр басты пенде ғой. Ұмытшақ, инсан. Не айтап бір пенде Алланың пендесі. Күнәһар пендесі.
Жақсы, рахмет аға. Көп-көп рахмет осылай уақыт бөлгеніңізге. Кәсіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Рахмет. Бір жаңа жақсы бата берем деп қалдыңыз ғой аға. Сөз соңында маған жақсы берем деген жоқ, маған да сұрайды дедім. Онда мен бір бата сұрайын бір. Өсек осындай деп шығар. Мен бір бата сұрайын, ау мен бір маған да бір бата беріңіз онда. Өсек осындай деп шығар. А, бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Құдіретті күшті әлемдердің әміршісі, баршамыз жоқтан бар еткен Алла Тағалам. Осы Тәлім ТВ-дің ұжымына Алла Тағала толағай табыстар нәсіп ет, көрермендерін көбейте көр, игілікке, ізгілікке шақырушы осындай арналардың көп болуын Аллахым өзің нәсіп ет. Ерлан бауырымыздың отбасына, барша жақын жұрағаттарына бар жақсылықты нәсіп ет, ұрпақтарының салих ұрпақтардан білімді саналы перзенттерден болуын нәсіп ет. Екі дүниеде де жүзіміз жарқ қыл. Біліп білмей жасаған үлкен кіші жария жасырын күнәларымызды кешіре көр. Амин, Аллаху акбар.